білесіңдер ме балалар? Қазір бізде дүниетану сабағы. Бөлімнің тақырыбы менің отбасым және достарым. Бүгін біз балалар осы бөлімнің екінші сабағын өтеміз. Сабақтың тақырыбы отбасындағы мерекелер. Ал енді сабақтың мақсатына назар аударайық. Отбасындағы мерекелердің бірін сипаттау. Сабақтың критерийі. Отбасылық мерекелерді, дәстүрлерді анықтайды. Отбасылық мерекені сипаттайды. Отбасындағы дәстүрлі мерекелерді жоспарлайды. Тірек сөздерді қайталайық. Отбасы, семья, family, мереке, праздник, celebration, дәстүр, традиция, tradition, отбасылық дәстүрлер, семейные традиции, family traditions. Ал балалар енді өткенді қайталайық. Өткен сабақта біз отбасы туралы айттық, отбасылық шежіре жайында әңгімелестік. Үйге тапсырма отбасылық шежіре ағашын толтыру еді. Қазір біз әрбір отбасы мүшесін ағаштың әрбір жеріне дұрыс орналастырайық. Ағаштың негізгі тірегі не деп ойлайсыздар? Ал отбасының тірегі, ақылшысы кім? Кәне ойланып көрейік. Дұрыс айтасыңдар балалар. Ал енді жұмысымызды тексерейік. Балалар, сендердің жұмыстары дұрыс деп ойлаймын. Жарайсыңдар. Кел ойнайық. Адасқан әріптерден сөздер құрайық. Енді өзімізді тексеріп көрейік. Мереке. Екінші сөз отбасы. Үшінші сөз туған күн. Төртінші тұсау кесу. Яғни бүгін біз сабағымызда отбасылық мерекелер мен салт дәстүрлер туралы айтамыз. Отбасындағы мереке ерекше дәстүр. Кішкентай қуанышты шағын мерекеге айналдыруға болады. Мұндағы ең маңыздысы отбасы мүшелерінің бірге болып, бір-біріне қуаныш сыйлауы. Отбасындағы мерекелер. Әрбір отбасындағы мерекелер дәстүрге айналған. Суретке назар аударайықшы. Бірінші суретте нені көріп тұрсыңдар? Дұрыс айтасыңдар. Тұсау кесу дәстүрі. Ал екінші суретте ше? Бесікке салу дәстүрі. Үшінші суретте не бейнеленген? Туған күн мерекесі бейнеленген. Ал енді балалар туған күн екенін қалай білдіңдер? Онда әрбір отбасы туған күн иесін құттықтап, сыйлықтар сыйлайды. Дескриптор суретке қарап мерекелерді атайды, мерекелерді сипаттайды, мерекелерді жоспарлайды. Ал енді сурет пен сөздерді сәйкестендірейік.
балалар тапсырманы дұрыс орындады деп сенемін. Жарайсыңдар. Енді назарымызды сен білесің бе айдарына көңіл аударайық. Қазақта сүйінші сұрау салты бар. Жақсы жаңалық айтып, келген кісі үйдегілерден сүйінші сұрайды. Салт бойынша сүйінші сұраған адамға сыйлық беріледі. Балалар, біздің қазақ халқының салт дәстүрлері өте көп. Соның бірі көрімді, базарлық. Көрімдік деген не екенін тыңдап көрейік. Жаңа туған балаға, жас келінге, тағы басқа алғаш көрген сәтте көрімдік сұрау халықтың ежелгі және лайықты дәстүрі. Мұның маңызы алып беруде ғана емес, жақын жуықтың, адамгершілігін, ниетін, ашық қолдығында танытудың белгісі ретінде қаралады. Ал базарлық деген не? Алыс сапарға, саяхатқа, сауда жолына шыққан адамдар жерлестеріне, көрші-көлемдеріне, сыйлас адамдарына, жас балаларға ірілі ұсақты сыйлықтар әкеледі. Оны базарлық деп атайды. Бұл жақсы көрудің, сыйластықтың белгісі және ескерткіш ретінде қабылданады. Балалар, сендер де талай базарлық алған шығарсыңдар. Кімге не сыйлайсың? Ойынын ойнайық. Атаға, әжеге не сыйлар едің? Әке, анаға не сыйлар едің? Кәне ойланып көрейік. Ал енді жауаптарымызды тексеріп көрейік. Балалар, сендер дұрыс орындады деп сенемін. Жарайсыңдар. Дескриптор кімге не сыйлауға болатынын табады. Ал енді балалар, ақ қою салт дәстүріне назар аударайық. Суретке қараңдар, сәби бізден сұрап тұр, маған қандай ақ қойғың келеді деп. Әр халықтың салт дәстүрі бар. Ең маңызды дәстүрдің бірі балаға ырымдап ат қою. Қазақтар бала есімінің мағынасына үлкен мән берген. Әдетте балаға белгілі және беделді адамдардың есімін қойған. Кәне бала, өздерінің есімдеріне көңіл аударыңдаршы. Қандай атақты батырлардың есімдері бар екен? Дұрыс айтасыңдар балалар. Ал енді үй тапсырмасына көңіл аударайық. Досыңа не сыйлар еді? Досыңның туған күніне ашық хат жасайық. Керекті құрал-жабдықтар: А4 қағазы, қайшы, желім, түрлі түсті бояулар, суреттер. Ең алдымен ақ қағазды алып бүктейсің. Жегін қиясың. Беріп тұрған суреттерді ұнағанын таңдап жабыстыр, немесе суретін салып безендір. Тілек айтып көршіңе сыйла. Бұл тапсырманы үйде өзің асықпай орындап келіңдер. Ал енді балалар, сабағымызды қорытындылайық, рефлексия жасайық. Жетістік баспалдағы. Егер де бірінші баспалдаққа көтерілсе, маған көмек қажет дегені. Ал екінші баспалдаққа көтерілсе, мен түсінген сияқтымды білдіреді. Ал енді үстіне шықсам, мен толық түсіндім деген білдіреді. Менің ойымша балалар, бүгін сабақ барлығымызға түсінікті. Барлығымыз жоғары баспалдақта тұрамыз деп ойлаймын. Жарайсыңдар балалар, дұрыс айтасыңдар. Ал балалар, сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.